Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Таңғасқа американдық панкейка дайындаймыз. Менің рецептерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, достар. Американдық панкейканың құрамын төменде видеодан кейін описание бөлімінде жазып қалдырамын. Панкейканың ингредиенттері бөлме температурасында болу керек. Барлығы жылы, егер тоңазытқышта болса, алдын ала шығарып жылтып қойыңыздар. Алдымен айранның үстіне жарты шай қасық ас содасын қосамыз. Қазір айранда реакция жүретін болады. Мінекей қарасаңыздар, көрініп тұр. Осылай болып көпіршейді айран. Содан кейін 2 ас қасық қант салып араластырамыз. Және 1 жұмыртқаны жарып саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Содан кейін сұйық май қосамыз. Менде қадымғы өсімдік майы 3 ас қасық. Енді осы сұйықтығымызға жайлап онымызды сала бастаймыз. Жайлап шетінен саламыз. Бірден салсақ, түйір боп қалуы мүмкін. Сондықтан жайлап бөліп-бөліп саламыз онды. Барлық ингредиенттерді салып болғаннан кейін жақсылап араластырамыз. Яғни бір консистенция болғанша араластырамыз. Өте сұйық емес, не қою емес, осындай болу керек консистенциясы. Табаны қыздырып қоямыз алдын ала. Мінекей осылай қасықпен жайлап сала бастаймыз. Панкейктердің бір жағының піскенін осылай көруге болады. Бетінде осындай тесіктер шығады. Енді жайлап панкейктерімізді екінші жағына қарай ауыстырамыз. Бар болғаны таңертең 10-15 минут қана уақытыңызды алатын осындай американдық өте нәзік панкейкалар тез арада дайын болады. Бүгінгі дайындаған панкейкаларымыз осылай болып шықты. Таңғы асқа гущенкамен берсеңіздер болады, немесе осындай сироп топинампурдың сиропмен үстіне осылай жағып берсеңіздер болады. Әсіресе балалар өте қатты жақсы көреді, әрі пайдалы. Астарыңыз дәмді болсын, достар!